Бастақпыратты ғарына өзімсін жалғастырат. Эфир сізгінде мен Жанар Медигрей. Армысыздар. Қазір кезекті орталық коммуникациялар жанындағы брифингке берейік. Мақпал. Рахмет, Жанар. Армысыздар, құрметті әріптестер, құрметті көрермен. Республикалық ақпараттық штаб өз жұмысын әрі қарай тікелей эфирде жалғастырады. Су тасқынына қарсы кезеңде қабылданатын шаралар туралы сөз сөйлейтін спикерлерімізбен таныстыра өтейін. Тілеуіш Нұржан, Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі және Келдіғалиева Айсұлу Хасанғалиқызы. Атырау облысы төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің ресми өкілі. Нұржан мырза, қайырлы күн. Батыс Қазақстан облысындағы ахуал мен қазіргі бөлістеңіз. Жайық өзенінің деңгейі қанша сантиметрге көтерілді? Неге тұрғындар қауіп төніп тұрған біле тұра өз үйлерін тастап кетуден бас тартуда? Ақпараттандыру жұмыстары қалай жүргізілуде? Қайырлы күн, құрметті әріптестер, құрметті студия. Сөзбен беріңізге рахмет. Батыс Қазақстан облысының жалпы ахуалға тоқталып кетсем, қазіргі таңда жағдай күрделі. Неге? Өйткені жайықтың су деңгейінің көтерілуі әлі күнге шейін байқалып отыр. Қазіргі деңгейі 8 метр 68 сантиметрді құрайды. Қазгидрометтің баяндауы бойынша оның қауіпті деңгейі 8 метр 50 сантиметр. Тобто қауіпті деңгейден қазір 12 сантиметрге асып отыр. Сол себепті біздің облысымыз бойынша қауіптің беті әлі де сейілген жоқ. Және де судың деңгейі көтеріледі, әлі де көтеріледі деген болжам бар. 9,5 метрге дейін көтеріледі деген Орал қаласы бойынша, болжау бойынша 25-26 сәуірде болжанып отыр. Жалпы енді жұмыстар жүргізіліп жатыр. Өздеріңіз білесіздер, облысымызға мына министріміздің тапсырмасымен қосымша күш құралдар жіберілген болатын. Басым бөлігі қазіргі таңда біздің облысымызға келіп жетті. Және Орал қаласы облыстың 4 ауданы бойынша жұмыстарға жұмылдырылды. Қазіргі таңда 84 елді мекенге жайықтың бойында орналасқан, сол елді мекендерге қазір қауіптің беті сейілген жоқ. Сол себепті осы елді мекендердегі жайықтың жағасын көтеру, нығайту, дамбыларды қалыңдату, қапшықтарды төсеу жұмыстары, толтыру жұмыстары, сонымен қатар халықтарды құлақтандыру, үйлерді аралау және уақытынан бұрын эвакуация жұмыстары да әлі күнге дейін жүргізіліп жатыр. Өткен тәулік бойынша 61 адам эвакуацияланды. Мына шаған өзенінің бойында орналасқан Стенабик бабақша серіктестігінде кеше дамбыдан су өтіп кеткен болатын, сол себепті экстерна эвакуация жұмыстары жүргізілді. Сіздің сұрағыңыз бойынша, иә, бар. Эвакуациядан басқа адамдар бар. Оның басты себебі олардың сенбеуі. Көбінесе кісілердің айтуы бойынша олар сенбейді содан келетінде. Бірақ та енді қазіргі жағдайға байланысты менің ойымша уже принудительный эвакуация жасаған жөн деп ойлаймын. Өйткені судың келетін деңгейі әлі де көтеріледі деген болжам бар. Құлақтандыру жұмыстары біздерде күнделікті 2 сағат сайын теле радио каналдардан перехват болады, смстер арқылы жіберіледі. Сонымен қатар мына өзіміздің елімізде инстаграм, телеграм желілерінде жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарымен күнделікті құлақтандыру жұмыстары жүргізіліп отыр. Қазіргі таңда жалпы саны 13880 адам эвакуацияланды. Оның 2300-ден астам эвакуациялық пункттерде орналасқан. Біздің облыс бойынша бүгін 10-ші күн, қалай біздер қашықтықтан оқуға көшті облыс. Соның ішінде қала бірден бір қазір 24 мектеп эвакуациялық пункттерге дайындалған. Олардың барлығы халықтың назарына берілді. Қандай жерде, қандай эвакуациялық жақын екені халыққа құлақтандыру жұмысы әлі де жүргізіліп жатыр. Және де мына жануарларды құтқару, қауіпсіз жерге айдау, үлкен бас жануар, кіші бас жануарларды қазір айдау, құтқару жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Бірақ та облыс бойынша жағдай әлі де күрделі, қатаң бақылауда тұр. Рахмет. Айсұлу Хасанғалиқызы, қайырлы күн. Жалпы осы Атырау облысында бағалау комиссиясының жұмысы қалай жалғасуда? Қанша тұрғын өтемақы алды? Сізде ондай ақпарат бар ма? Материалдық өтемақы алды. Қайырлы күн. Жалпы алдымен Жылой ауданында ахуал бойынша айта кетсем, бізде Жылой ауданында 4-ші сәуірден бастап төтенше жағдай жарияланған болатын. Осы Жем өзенінің су деңгейі өз арнасынан тасуына байланысты көптеген тұрғын үйлер мен ғимараттарды су басты. Қазіргі таңда осы су сору жұмыстары жүргізіліп жатыр. 2491 тұрғын үй мен нысандардан қазір әлі су астында қалып отыр. Осы 2491 нысан. Қазіргі уақытта сол су астында қалған тұрғын үйлер мен нысандардан су сору жұмыстары жүргізіліп жатыр.
барлық күштер күшейтілген режимде жұмыс жасауда. Оған аталып өтетін болса, 2961 адам, 111 бірлік техника, 400 құралы және 124 әртүрлі су сору құрылғылары, яғни СНП деп айтамыз, жылжымалы су сорғы станциясы, мотопомпалар барлығы жұмылдырылды. Аталған осы төтенше жағдай жарияланғаннан бері Жылыой ауданында жалпы саны 36738 адам, оның ішінде 8392 бала эвакуацияланды, 13 мыңнан астам бас мал қауіпсіз жерге орналастырылды. Жалпы осы төтенше жағдай департаментіне қауырт желі жұмыс жасап жатыр. Бүгінгі таңда қауырт желіне жүгініп қоңырау шалған тұрғындар саны 250 мыңға жақындады. Соның ішінде банағы ақпараттық сипаттағы бар, өздері үреймен хабарласатқан тұрғындар бар. Оларға біздің төтенше жағдай департаментінің апаттық медициналар орталығының психологтары психологиялық шығу психологиялық көмек көрсетуде. Жалпы осы 17 сәуірде Атырау облысының мемлекеттік материалдық резервтен шығару тәсілімен 5 дана жылжымалы су сорғы станциясы келген болатын. Қазіргі уақытта бұл станция Жылыой ауданында қосылды. Яғни осы станция қосылғалы бері 86460 су сорылды, ал жалпы саны Жылыой ауданы төтенше жағдайлар жарияланғаннан бері қарай 900 мыңнан астам текше метр су сорылды. Қазіргі уақытта енді тек қана Жылыой ауданы емес, қала, Индер, Махамбет аудандарда барлық жерде күшейтулі түрде бөгеттерді нығайту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы штаб, облыстық штаб барлық тиісті шараларды қабылдап, тиісті жұмыстар жүргізіп жатыр бүгінгі таңда. Рахмет, құрметті әріптестер, әзірге айтарымыз осы. Келесі сағаттарда қайта тікелей эфирде соңғы ақпараттармен жолыққанша. Назарларыңызға рахмет. Құрметті көрермен, сіздер су тасқынына байланысты ұйымдастырылған брифингті көрдіңіздер, біз әрі қарай жалғастырайық. Жайық деңгейі жоғары меже 8,5 метрден асты. Өзен жағасындағы бірқатар саяжайлар мен шағын аудандарға су кірген. Қазір Орал қаласында тасқынға қарсы іс-шаралар күшейтілген режимде жүріп жатыр. Жағалауды нығайту шарасына облыс бойынша 10,6 мыңнан астам және қала бойынша 6,4 мың адам, сондай-ақ елдің өзге өңірлерінен келген 2 мыңнан астам техника жұмылдырылған. Вице-премьер Қанат Бозымбаевтың тапсырмасымен Маңғыстау, Ақтөбе облыстарынан, Астана мен Алматыдан тағы 500 әскер қызметші мен құтқарушы Батыс Қазақстан облысына жіберілді. Мамандар су тасқынының шарықтау шегі алда деп отыр. Өңірдегі жайық және шаған өзендерінің бойында 136 шақырымнан асатын бөгет тұрғызылған. Орал қаласының өз басындағы бөгет 45 шақырымға жетті. Орал қаласында су тасқынына қарсы іс-шаралар күшейтілген режимде жүріп жатыр. Қорғаныс құрылыстарын нығайту шараларына облыс бойынша 10 мыңнан астам адам мен Қазақстанның басқа өңірлерінен тартылған 2 мыңнан астам техника жұмылдырылған. Азаматтарды құлақтандыру жұмыстары сағат сайын жүреді. Өңірге көмекке келген қосымша күштер аумақтар бойынша бөлініп өз жұмыстарына кірісті. Өзен жайылмасында орналасқан саяжай тұрғындары көшіріліп жатыр. Өткен тәулікте Орал қаласында Сеновик бау-бақшасы қоғамында 4 адам құтқарылды, 61 адам эвакуацияланды. Қалған тұрғындар бұған дейін алдын ала эвакуацияланған болатын. 1497 адам уақытша орналастыру пункттерінде, қалған тұрғындар туыстарының үйлеріне орналастырылды. Саяжай үйлерде қалып қойған тұрғындардың бар-жоғын тексеру мақсатында аралау жұмыстары жүргізілуде. Солтүстік Қазақстан облысында екінші рет тасыған Сергеев қоймасында су деңгейі түсе бастады. Бүгін таңертең 360 сантиметр болды. Синоптиктердің болжауынша қазір Есілдің суы Петропавлға жақындап қалды. Соңғы мәліметке қарағанда өзеннің қала маңындағы деңгейі 13 метрге жуықтайды. Облыс орталығында 1000-дай үй әлі су астында тұр. Тасқыннан зардап шеккен тұрғындар 12 эвакуациялық пунктке орналасты. Оларға мемлекеттен 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір реттік төлем беріліп жатыр. Су басқан өңірлерде ұлттық ұлан сарбаздарда тынымсыз жұмыс істеп жатыр. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан және Атырау облысында Қызылорда, Шымкент, Қарағанды қалаларынан барған мыңға жуық жауынгер халыққа көмек көрсетіп жүр. Олар осы аймақта әскери борышын өтеп жатқан 2 мыңға жуық ұландықпен бірге бөгет тұрғызып, үйлері су астында қалған тұрғындарды эвакуациялауға атсалысып жатыр. Аталған облыстарда су тасқынының екінші толқыны болады деген қауіп бар. Тасқынға қарсы күрес жұмыстарына құқықтық тәртіп әскері тарапынан 20-дан астам әуе техникасы мен автокөлік тартылды. Ұлттық ұланның әуе кемелерімен 138 тонна гуманитарлық жүк жеткізілді. Сарбаздар 1679 адамды эвакуациялап, 960 мыңнан аса инертті материал төсеуге көмектесті.
Бүгінге дейін Алматы облысынан су басқан өңірлерге 230 тонны гуманитарлық көмек көрсетілді. Оның ішінде Батыс Қазақстан облысына 130 тонна, Атырау облысына 100 тонна жүк жөнелтілді. Өңір кәсіпкерлері Қазақстан халқына және демеу Қазақстан қорларына 50 миллион теңгеден астам қаржы аударды. Тасқынға қарсы күрес шараларына облыстан 171 арнайы техника жіберілді. Олардың қатарында инженерлік техника, жүк көліктері, жүк тиейтін және су таситын көліктер мен моторлы қайықтар да бар. Батыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарынан келген 170 оқушы қажетті оқу құралдарымен қамтамасыз етіліп, қашықтан оқу мүмкіндіктеріне ие болды. Қазір аймақта гуманитарлық көмек жинау жұмыстары жалғасып жатыр. Тасқын басталған күннен бастап 500-ден астам волонтер жұмылдырылды. Олардың 20-сы су басқан өңірлерде жергілікті тұрғындарға қолғабыс көрсетіп жүр. Ақтөбе облысында Ырғыз-Нұра бағытындағы жолды жөндеу жұмыстары басталды. Торғай өзені тасып, өңірдегі ең шалғай елді мекеннің бірімен қатынас үзілген болатын. Тұрғындары тікұшақпен эвакуацияланып, азық-түлік және өзге де қажетті заттар әуеден жеткізілді. Жалпы көктемгі тасқын басталғалы облыста 51 жолды су шаю дерегі тіркелген. Көпірлер қирап, кей жерлерде асфальт атымен жоқ. Тақырыпты аймақтағы тілшіміз толықтырады. Мынау шағын көл не өзеннің арнасы емес. Бұл Ақтөбе ойыл бағытындағы жол. Су тасқыны осындай жырай етіп шайып өткен, ал асфальт жабындысы болса әр жерде шашылып жатыр. Көлік түгілі тіпті жаяу өтудің өзі мұң. Осындай жолмен ойылға жету оңай болған жоқ әрине. Негізі бұл бағытта қатынасты тоқтату туралы шешім қабылданып, көліктер темір аудан арқылы айналып өтуі тиіс екен. Алайда жолда ешқандай ескерту белгісі не полиция бекеті жоқ. Жеңіл көлігімізді кездейсоқ кезіккен учаскелік инспектор сүйреп, діттеген жерге дін аман жеттік. Ойылға қарай мұндай су қиратқан көпір мен асфальттың бірнешеуі бар. Ойлы селосына кіре беріс жолды біз су шайып кеткен болатын. Міне облыстық жол басқармасы осы ұйымдастырып бүгін міне алғаш рет осы қатынасты қалыпқа келтіріп отыр. Енді біздер мына Қаратал селосына баратын жолдың жөндеуіміз керек. Облыс төңірегінде 51 жолды су шаю дерегі тіркелген. Қазір соның 42-сі жөнделіп, қатынас қалпына келтірілді. 8 ауылмен байланыс үзілген. Мәселен, құрылысшылар ұзындығы 90 шақырым болатын Ырғыз-Нұра бағытын қалпына келтіруге кірісті. Дегенмен күрделі жөндеу қажет. Оған арнайы комиссия акт әзірлеп, жобалық сметалық құжаттар әзірленеді. Қазіргі таңда жобалаушы мекемелермен және де басқарманың жауапты қызметкерлерімен оны тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жақын арада оның қажетті көлемін қанша қаражат керек екенін білген соң қалпына келтіру жұмыстарын қысқа мерзімде басталатын болады. Ақтөбелік жүргізушілер өңірдегі жолдардың сапасы ешқандай сын көтермейді дейді. Әлеуметтік желілерде әзілшіні аралас видео жариялап, биліктің назарын аударуға тырысады. Асфальтты былай қарай төсеп едім ғой. Мынау оңға қарай бұрылып кетті, енді соны түзеу керек еді. Мына қарай төсеп жіберу керек еді, маған қисайып кеткен. Теңкейген сенге емес, сылдырап аққан суға шыдас бермейтін асфальт мәселесін мамандар жолдың жобасын сызу кезіндегі ағаттықпен байланыстырып отыр. Авторлық және техникалық қадағалауда тиісті деңгейде емес дейді. Құрылыс қызып жатқан шақта жауапты тұлғалар бірнеше нысанды қатар бақылап, салдарынан сапа ақсайды. Төселген жол қармен бірге ериді. Тек қана әкімшілік пен мердігердің емес, осы авторлық және техникалық қадағалауға жауап беретін тұлғалардың да жауапкершілігін енгізу керек. Қатаң, мүмкін қылмыстық жауапкершілігін енгізу керек. Өйткені бөлінетін қаражат миллиардтаған, сол техникалық бақылауға да бөлінетін қаражат миллиардтамен есептеледі, бірақ нәтижесі жоқ. Ресми деректерде Ақтөбе облысындағы жолдардың 75% қанағаттанарлық күйде делінген. Бұл еліміз бойынша ең нашар көрсеткіш екендігін жергілікті билікте мойындайды. Биыл соны 82%-ке жеткізу жоспарда. Бұл мақсатқа 50 миллиард теңге бөлініпті. Қаржының басым бөлігі облыстық және аудандық маңызы бар жолдарды жөндеуге жұмсалмақшы. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Наурызбай Құрманғазы, Ақтөбе облысы, 24 KZ. Ал Павлодарда жол жөндеу басталды. Биыл мамандар жылдағыдан ерте кірісті. Шұңқырларды бітеп, асфальттың ескі жабынын алып тастайды. Облыс орталығында 13 ұзын көше жаңартылады. Сонымен қатар алғаш рет 28 тротуарды жаңғырту жоспарда бар. Қаланың орталық көшелерінде жұмыс қарқын алды. Мердігер мекеменің үздіксіз жұмыс істеп жатқанына бір апта болды. Көлік қозғалысын қиындатпау үшін жұмысты тез аяқтау керек дейді олар.
В этом году рано начали работать. Биыл біз жол жөндеуді ерте бастан қолға алдық. Күн жақсы болып тұр, сондықтан уақытты ұтымды пайдалануға күш саламыз. Өңірде жауын-шашын мол, жолшылар әр күнді тиімді пайдалануға тырысады. Жол жабындысы технологияға сәйкес кезеңмен ауыстырылады. Осы айдың соңына дейін көлік жүретін негізгі жолақты аяқтайды. Одан кейін көшелердің айналасын абаттандыруға көшеді. После укладки асфальта. Асфальт төсілгеннен кейін біздің ұйымға кепілді жауапкершілік жүктеледі. Егер қандай да бір түйткілдер анықталып жатса, тез арада жоюға тура келеді. Кепілді мерзім 2 жыл. Жол жөндеу жұмыстарын жаз басталмай аяқтау жоспарланып отыр. Ұзындығы 27 шақырым жолға асфальт төселеді. Осы маусымда жекеменшік сектор бойынша тағы 9 көше 22 шақырым тротуар абаттандырылады. Сонымен қатар, биыл Павлодар қаласында жаяу жүргіншілердің жолдарын жаңарту, бұрын соңды тротуар болмаған бөліктерде тротуар төсеу жұмыстары жалғасатын болады. Осы Павлодар қаласында тротуарларды жаңғырту жұмыстары 2022 жылы басталған. Сол уақыттан бері қазіргі уақытқа дейін 40 шақырымда тротуар төселді. Қала көшелеріндегі шұңқырлар бітеліп жатыр. Қыстан кейін жолдарда ойықтар пайда болды. Жөндеу жұмыстарының қазір қызған шағы. Мердігерлер жол құрылысын межелеген мерзімде аяқтаймыз деп отыр. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, Дәулет Қошқарбаев, 24 кезет, Павлодар. Астанадағы халық саны көбейген сайын қоғамдық көлікке деген сұраныс артып келеді. Сол себепті қазір қала әкімдігі автобус санын көбейтуге күш салып жатыр. Былтыр 400 автобус қатарға қосылды. Қазір күнделікті қала көшелеріне 1401 автобус шығып жүр. Тақырыпты Нұрғанат Қанапия тарқатады. Қазір Астанада 96 автобус бағдары бар. Сондай-ақ кейінгі уақытта жаңа бағдарлар жиі ашылып жатыр. Немесе бұрыннан бар бағдарлар ұзарып, аялдамалар қосылды. Жарқын мысалы ақпанның соңында нөмір 42-ші бағдар жұмысын бастады. Жақында тағы бірнеше ашылмақ. 55-ші маршрут, 58-ші маршрут, 62 және 63 деген маршруттар жоспарланып отыр. Маршрутты іске қосу ол жаңа техникалық қызмет көрсету мүмкіндігін жақсартуға, Әл-Фараби даңғылына, Зелёный квартал ауданына қызмет көрсетуге, одан кейін Әзірбаев, Байтұрсынов көшелеріне арналған маршрут болады. Қазір Елорданың автобус паркіндегі көліктердің орташа қолданылу мерзімі 7 жыл. Мамандардың айтуынша шыққанда 14 жылдан асқан автобусты қолдануға болмайды. Биыл Астанадағы қоғамдық көлік саны тағы 300 көлікке көбейеді. Демек автопарк жаңара түседі деген сөз. Дегенмен бұл автобустарға жүргізуші тапшы. Бүгінде қаладағы парктерде 1851 жүргізуші қызмет етеді. Бірақ әлі де 1000-нан астам адам керек. Мамандар барлық талаптарға сай келетін жүргізуші табу қиын дейді. Жүргізуші болам деген азаматтарымызға жасы 25-ке толған болып қажет. Жүргізуші болу еңбек өтілімі оның 5 жылдан кем емес болу қажет. Оның ішінде Д1 қанатында, яғни автобустарды жүргізе алу, барлық парктерде сондай бонустар дейді, ынталандыру жүйелері бар. Олармен қоса көбінде жүргізушілерде 500 мыңға жуық жалақы болады. Биыл Астана халқы 1 400 000-нан асты. Бұдан бөлік жақын маңдағы елді мекендерден күніне 200 000-нан астам адам келіп кетеді. 1,5 миллионнан астам адам қаланың ішінде жаяу жүрмейтіні белгілі. Кемінде тең жартысы автобусқа мінеді. Біз астаналықтардың қоғамдық көлік қызметінің сапасына қатысты пікірін білген едік. Мен армиядан келдім. Армияға дейін жиілігі онша болған жоқ. Жақсы болған жоқ. Бір жылдай өзінің Астанада болмағаннан разницаны көріп тұрмын. 45, примерно 1 сағаттай кейде күтетінбіз. Ұзақ жүретін солай. Қазір мұнда автобустар көп жүреді. 10-15 минут где-то аралары болады. Қандай автобус күтесіз? Қандай? Мен 10-мен жүремін, 35-пен жүремін, 303-пен жүремін, 302-мен жүремін, көп автобустан жүремін. 10-15 минут күтесіз? Иә, бәрі жақсы. Иә, жағдай түзеліп келеді дейді астаналықтар. Алайда әлі де тындыратын шаруа көп. Себебі қала әкімі Жеңіс Қасымбектің айтуынша, Елорда халқы жыл сайын 50-60 мыңға көбейіп келеді. Нұрқанат Қанапия, Ғалымжан Абдулахат, 24 кезет. Астанада алқабилердің қатысуымен экс-министр Қуандық Бишімбаевқа қатысты сот отырысы жалғасып жатыр. Дәл қазір тілшіміз Еркебұлан Смадияров бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Еркебұлан, армысыз? Қандай ақпаратпен бөлісесіз? Қайырлы күн, Жанар. Бүгін Бишімбаевқа қатысты соттың 14-ші отырысы өтіп жатыр. Әзірге онлайн көрсетілім уақытша тоқтатылды. Ал сот залына бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің кіруіне рұқсат берілді. Дегенмен алқабилерді бейнеге түсіруге және көрсетуге тыйым салынып отыр.
Ал судья Кулбаева жеке қауіпсіздік шараларымен қамтамасыз етілді, өйткені оған әлдекімдер хабарласып және хабарлама жіберіп қорқытқан көрінеді. Полиция департаменті бұл іске қатысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 407-ші бабы 1-ші бөлігіне сәйкес, яғни сот төрелігін жүзеге асыруға кедергі жасау мақсатында соттың қызметіне араласу дерегі бойынша іс қозғады. Сот белгінің беделін түсіретін әрекеттердің жолы кесілетін болады делінген жоғарғы соттың ресми хабарламасында. Әзірге айтарым осы, әріптестер. Еркебұлан, ақпаратыңызға рахмет. Есеріңізді сала кетейін, сот отырысынан бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Еркебұлан Смадияров болатын. Елімізде тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты жаңа заңға сәйкес агрессорлармен жұмыс күшейеді. Енді оларға алкогольді ішімдікті тұтынуға тыйым салынады. Жанжалға бейім жандар психологиялық көмек алып, мәжбүрлі түрде емделеді. Тілші тарқатсын. Елде агрессорлармен жұмысты алғаш болып бастағандардың бірі отбасылық табыс орталығы қоғамдық қоры. Ондағы мамандар халықаралық стандартқа сәйкес білім алып, қазір ішкі істер органдарымен жұмыс істеп жүр. Қор директорының айтуынша, жанұяда жанжал шығаратындардың басым бөлігі психологиялық көмекке мұқтаж азаматтар. Мы сейчас работаем с 60 агрессорами. Біз қазір 60 агрессормен жұмыс істеп жатырмыз. Бүгінде олардың 18-і өз еркімен мамандардың көмегіне жүгініп, үнемі кеңес алып отырады. Отбасын сақтап қалудың амалдарын жасап жүр. Ал қалғандары өз психологиялық жағдайын түсінгісі келмейді. Өткен жылы елдің 5 өңірінде агрессорлармен жұмысты қамтитын пилоттық жоба іске қосылды. Оның аясында әрбіріне жеке бағдарлама қарастырылған. Оларға тиісті көмек беру мақсатында 300-ге жуық маман арнайы білім алды. Әдістеме бекітіп, әзірлеп, еліміздің 5 өңірінде психологтармен жұмыстар атқардық, сонымен қатар дағдарыс орталықтарының қызметкерлерін оқыттық, біліктілігін артырдық бұл мәселе бойынша, сонымен қатар учаскелік инспекторлермен арнайы полицияда жұмыс істеп жатқан әйелдер құқығын қорғау бөлімдерінің қызметкерлерінің біліктілігін арттырған болатынбыз. Агрессорлармен жұмыс бүгінгі күні осы заң аясында бекітілген. Қабылданған заң аясында енді агрессорлар медициналық ұйымдарға мәжбүрлі түрде емдеуге жіберіледі. Сондай-ақ оларға жәбірленушімен байланысуға, ұялы телефон арқылы психологиялық қысым көрсетуге және алкогольді ішімдікпен есірткі тұтынуға тыйым салынады. Көбінесе енді агрессорлардың жаңағы агрессивті болуының өзі көп жаңағы нысандарға байланысты. Ол дегеніңіз жаңағы алкоголизм, наркомания, лудомания деген бар, жаңағы қаражаттың жетіспеуі. Сондықтан біз қоғамдық қормен бірге жұмыс істейтін психологтарды полиция бөліміне шақырамыз. Ол жерде ол кісілер жаңағы кісінің негізгі проблемасын анықтайды да, оған дұрыс шешім жол көрсетеді. Ішкі істер министрлігінің дерегінше жыл басынан бері елімізде тұрмыстық жанжалға қатысты 15 мыңнан астам қылмыс тіркелген. Статистика көңіл көншітпейді. Депутаттар жаңа заңды әйел мен бала құқығын қорғап қана қоймай, агрессорлардың санын профилактика арқылы азайтуға мүмкіндік береді деп отыр. Біріншіден, бұл заңда кешенді мәселелер қарастырылған. Тек қана жауапкершілік қатаңдату деген жоқ, оның алдын алу, тиісті көмек көрсету, тиісті жаңағындай орталықтарды құру сияқты профилактикалық мәселелер қарастырылған. Бұл негізі өте маңызды заң болып табылады. Негізі бізде құқық бұзушылыққа мүлдем төзбеушілікті қалыптастыру үшін өте маңызды. Жыл басынан бері 34 мыңға жуық қаскөй әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ал 27 мыңнан астамына әйелмен байланысуға шектеу қойылды. Альмира Оразбай, Арыстанбек Оспанов, 24 кезет. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырайық. Американың Мемфис қаласында рұқсатсыз ұйымдастырылған сауық кезінде атыс болып, екі адам көз жұмды. Тағы 6 азамат жарақат алып ауруханаға жеткізілген. Полиция қызметкерлерінің хабарлауынша, оқ атқандардың кім екені белгісіз. Алдын ала мәлімет бойынша күдіктілер саны екеу болуы мүмкін. Қазір оқиға бойынша тергеу амалдары жүріп жатыр. Колумбияда 10 мыңдай адам көшеге шықты. Бәрі мемлекет басшысы Густаво Петро ұсынған экономикалық һәм әлеуметтік реформаларға наразы. Шерушілердің сөзінше елді жемқорлық жайлап, денсаулық сақтау жүйесі құлдыраған. Сондықтан жергілікті жұрт мемлекет басшысының қызметтен кетуін талап етіп отыр. Ауқымды наразылық акциясы ел астанасы Богатамен бірге өзге өңірлерде де ұйымдастырылды.
Ақштың оңтүстік Каролина штатында дүлей дауыл соғып, артынша бұршақ жауды. Метеорологиялық қызмет келтірген мәлімет бойынша екпінді жел сағатына 110 шақырым жылдамдықпен ұйтқыған. Ал төпелеп жауған бұршақтың диаметрі 5 сантиметр. Ондаған ғимаратпен көлікке зақым келді, үйлердің терезелері сынып, шатырлар тесілген. Ағаштар тамырмен жолынып құлаған, табиғи апаттан зардап шеккендер жайлы ақпарат жоқ, шығын көлемі есептеліп жатыр. Ресейдің Қорған облысында су тасқыны қаупы сейілер емес. Тобыл өзеніндегі су деңгейі 10 метрге жетті. Сарапшылар кейінгі 30 жылда мұндай көрсеткіш тіркелмегенін айтады. 25 сәуірге дейін су деңгейі тағы көтеріледі деген болжам бар. Сондықтан тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіру жұмыстары күшейтілді. Соңғы ақпар бойынша қауіпті аймақтан 3000-нан астам адам эвакуацияланды. Қазір облыстағы 37 елді мекен де ахуал күрделі. 2000-нан астам тұрғын үй мен 3000-нан астам саяжай су астында қалды. Көршілес Түмен облысында да өзен тасып жатыр. Елде жаппай эвакуация жарияланған. Латын Америкасында денге безгегі күн өткен сайын дендеп барады. Жыл басынан бер 5,12 миллион адам ауру жоқтырған. Әсіресе Аргентина мен Бразилиядағы жағдай күрделі. Бір айда 2000-ға жуық адам көз жұмды. Біріккен ұлттар ұйымы бұл төтенше жағдай деп дабылғақты. Панамерикалық денсаулық сақтау ұйымы да тұрғындарға сақ болуды ескертті. Өйткені климаттың күрт өзгеруінен ауру таратушы масалар көбейіп жатыр. Олар күн жылығанда тарала береді. Ел жаңалықтарына ойысайық, Жамбыл облысындағы тас өткел су қоймасынан 5 шақырымға жуық қараусыз ау құралы табылды. Балық шаруашылығы инспекциясы мамандарының айтуынша, бұл браконьерлерден қалған болуы мүмкін. Олар уылдырық шашу кезеңінде де табиғат байлығына заңсыз қол салуды тоқтатар емес. Инспекторлар табиғат қаскөйлерінің жолын кесу үшін күні-түні рейд жүргізумен қатар су айдындарын тазартып жатыр. Бұл кадрлар браконьерлерді ұстау сәтінде түсірілген. Көлік ішінен 30 келіден астам заңсыз ауланған шаян табылды. Ал келесі көліктің жүк салғышынан бірнеше дорба балық тәркіленді. Жедел профилактикалық шара басталғалы өңірде 10-ға жуық осындай дерек анықталды. Құқық бұзғандарға 145 мың теңге көлемінде айыппұл салынды. Былтырғы жылы осы уылдырық шашу кезеңінде Жамбыл облысы бойынша 40 факт анықталып, оның ішінде 12-сі шара қолдан үшін сотқа жолданды. Осы 40 факті бойынша барлық қаскерлерге 1 миллион 180 мың теңге айыппұл салынып, айыппұлдар өндірілді. Табиғат қаскөйлерінің су астында қалдырып кеткен 5 шақырымға жуық ау құралы тас өткел су қоймасынан шығарылды. Оны қоғам белсенділері мен балық инспекциясының мамандары су айдынын тазалау барысында тапқан. Қалып кеткен торлардан тазалап шығару үшін 4 қайық жұмылдырылды. Моторлы қайық және де үлкен техникалық, үлкен автокөліктер жұмылдырылды. Онда бір КамАЗ, жаңағы погрузчик дейміз, қоқыс салатын. Жалпы 40 адам шамасында осы жанашырлар бүгінгі акцияны өткізуге жұмылдырылды. Бұл су қоймасының жағалауы Таза Қазақстан акциясы аясында ретке келтірілді. Арнайы техникалармен 10 тоннаға жуық қоқыс жиналды. Балықшылардың арасынан белсенді азаматтар келді. Олар да келіп, осы жерде қолдауларын берді. Таза су айдындары акциямызды әлі де жалғастырамыз. Инспекторлар су айдындарының тазалығын қадағалауды және заңсыз балық аулаушылармен күресті бір сәтке де тоқтатпайды. Уылдырық шарасы мамыр айының соңына дейін жалғасады. Нұрлан Жақыпбек, Елдар Байділда, Жамбыл облысы, 24 кезет. Астанада 7-ші халықаралық кітап жәрмеңкесі өтті. Жергілікті және 20 шетелдік баспа үйі ең үздік туындыларын осында ел назарына ұсынды. 5 күнге созылған кітап мерекесі оқырмандардың есінде тағы несімен қалды. Сюжетке зер салайық. Дәстүрлі кітап жәрмеңкесіне келгендердің қарасы қалың, әсіресе жастардың үлесі басым. Биыл 70-ке жуық баспа өз өнімін ұсынды. Сөрелерде қазақ әдебиетінің жауһарларымен қатар әлемдік классика мен мұндалап тұр. Қазақстандағы ең ірі кітап көрмесі өтті деп. Бұл Астана Еуразия Book Fair кітап көрмесі. Осымен 7-ші жыл ұйымдастырып жатырмыз. Басты мақсат ол қазақ халқы арасында кітап оқу мәдениетін қалыптастыру. Бұл байқанда кітап сүйер қауым барлығының күтетін мерекесі. Әр жыл сайын біз осыны көктемде ұйымдастырып отырамыз. Кез келген аудиторияға, кез келген жасқа арналған, талғамға арналған бізде бүкіл кітаптар қарастырылған.
Ұйымдастырушылар биыл іс-шараның ауқымы артқан айтады. Шетелдік 20 баспа жәрмеңкеге қатысуға ниет танытқан. Сондай-ақ Түркия, Испания және Иран елшіліктері де кітап мерекесінен шет қалмапты. Иран мен Қазақстанның мәдени тарихи өмірінде ұқсастықтар өте көп. Соның дәлелі ретінде біз бірнеше тарихи еңбекті көрмеге әкеліп отырмыз. Қасым Жомарт Тоқаевтың Иранға сапары нәтижесінде былтыр елдеріміз әл-Фараби еңбектерін бірігіп зерттеуге келісті. Иран мемлекетінің Фараби мирасын зерттеуде тәжірибесі жеткілікті. Сондықтан Қазақстанға береріміз де мол деп ойлаймын. Бұл бағытта Қазақстандағы Иран мәдени орталығы да жемісті жұмыс атқарып жатқанын ерекше атап өткім келеді. Қазақ тіліне аударылған Фараби еңбектерін жаңғырту жолында атты кітаптың тұсаукесерін осы жәрмеңке аясында өткіземіз. Бір айта кетерлігі, жәрмеңкеге шығарылған туындылар анағұрлым арзан, яғни баспа бағасымен сатылды. Әсіресе балаларға арналған кітаптарды тұрғындар пышақ үстінен талаба кетіп жатты. Қазіргі балалардың көбі қағаз ақпаратты қабылдай алмайды. Оларға қосымша қағаз мына әріппен жасалған ақпаратта шектеліп қалғысы келмейді. Оларға қосымша видео, аудио, визуал деп балалар деп айтылады. Сол визуал балаларға арналған мына мәтін негізінде, яғни оригинальный дейді, ерекше еш жерде жоқ видеолар бар. Бала кез келген QR-код бар, камераны қоса QR-код арқылы мына тақырыпқа байланысты видеоны, міне көрдіңіз бе, видеоны түгелдей көреді. Мұндай іс-шара баспалар арасындағы байланысты нығайтып қана қоймай, әдебиет әлемінде жаңа авторлардың танылуына жол ашады. Әрі оқырмандармен пікір алмасуға таптырмас мүмкіндік дейді сала мамандары. Әрине, кітап баланы кітапқа баулу ең басынан әр жанұядан басталады. Әр шаңырақта ең алдымен сол жаңа ата-ана кішкентейінен балаға сол кітапқа көңілін аударса. Өздері үлгі болса кітап оқуды, әрине соны көрген бала олар қарай жалғастырады. Еліміз даму үшін біздің азаматтарымыз, біздің болашағымыз өте сауатты болу керек, білімді болу керек. Сондай-ақ елімізге белгілі авторлардың көзмайын тауса жасқан жаңа еңбектері қалың жұртшылыққа таныстырылды. Ал балдырғандардың алды түрлі танымдық ойындарда бақ сынап, білім жарыстырды. Бес күнге созылған жәрмеңкеде бас аяғы 50-ден астам іс-шара ұйымдастырылды. Ал билеттен түскен қаржы су тасқыннан зардап шеккен аймақтарға көмек ретінде жіберілетін болды. Назерке Тоғжан, 24 кезет. Ал Астана опера сахнасында Еркеғали Рахмадиевтің Алпамыс операсы қойылды. Либреттасын жазған белгілі сахна саңлағы Кәукен Кенжетаев. Қойылымның музыкалық сүйемелдеуі бастан аяқ халық әндерінен тұрады. Онда эпикалық кейіпкер Алпамыс батырдың ерлігі ғана емес, қазақ халқының бақыт, бостандық үшін күресі баяндалады. Қоюшы режиссер мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Ресейдің халық әртісі Юрий Александров. Нью-Йоркте әлемге белгілі сән дизайнері Кристиан Диордың музасын айналған қазақ қызы Алла Елшін туралы кітап ағылшын тілінде жарыққа шықты. Автор дипломат профессор Берлен Иришев Ақышқа арнай келіп, көпшілікке туындысын таныстырды. Кітапқа 20-шы ғасырда сән әлемінің аңызын айналған ару жайлы тың деректер енген. Нью-Йорк қаласында Қазақстанның бас консулдығында Алла Диордың жаңа келбеті кітабы көпшілікке таныстырылды. Бұл әлемдік сән әлемін тәнті еткен Алла туралы 5-ші кітап. Бұған дейін орыс, француз және қытай тілдерінде жарық көрген, бірақ ағылшын тіліндегі нұсқасы бұрынғы кітаптардың аудармасы емес, түп нұсқа дейді авторы Берлен Иришев. Онда қазақ аруының Америкадағы сапарлары жайлы тың деректер қамтылған. Америкада біздің Алланы ерекше бағалаған. Оны шығыстың маржаны деп атап, Диордың үйіндегі елші деп атап, амбассадрис де мизон де Диор. Сонда аттарменен Америкада біраз газеттер таптық, ол алы тұрып жазған. Бардығында енді өте жақсы айтып жазған. Алла өткен ғасырдың ортасынан бастап Ақшқа жиі келіп, Диордың сән үлгілерін таныстырған. Сол кезде жарық көрген мақалалар мен оның суреттері кітапқа енгізілген. Қыпша бел келбетті қазақ қызы подиумда көрсеткен сән үлгілерін актрисалар, аристократтар жаппай сатып алатын болған. Қазақ қызы америкалық атақты жазушы Эрнест Хемингуэй секілді танымал адамдармен жақсы араласқанынан оның бұл елде беделді болғанын көруге болады. Сонау Францияда 1940 жылдарында қазақ халқының аруын дүние жүзіне көрсеткен Алла Елшін туралы еш білмедім. Ол маған өте үлкен
Алты тілде сөйлеген Алла Қонханқызы 20 жылдай Кристиан Диордың табыстымары болған дейді автор. Ол жайлы келешекте көркем фильм түсірілмек, сценарий жазылып жатыр. Жобаға Қазақстан мен қоса Франция және Американың кинокомпаниялары сән әлемне құбылыс әкелген қазақ аруының өмір жолыны қарандауға құлшыныс білдірген. Айжан Сыдықова 24 кезет Америка Құрама Штаттарынан. Ал Бішкек қаласында күрес түрлерінен лицензиялы жарыс аяқталды. Қазақстан құрамасының үш балуаны Париж Олимпиадасына қатысуға мүмкіндік алды. Соңғы көді боз кілемге грек-рим күресінің шеберлер шықты. Бәсекенің барысы жайында Қырғызстан астанасынан әріптесі Маслан Қаженов айтып берсін. Бішкек арендадағы байрақты бәсеке аса тартысты басталды. Әсіресе біздің жігіттер үшін жауапкершілік үлкен болды. Өйткені күрестің дәл осы түрінен бір ғана жолдамамыз бар еді. Оны былтыр Нұрсұлтан Тұрсынов жеңіп алған. Енді бұл жолы бозкілемге 5 спортшымыз шықты. Оның үшеуі үмітті ақтап, лицензияға қол созды. Атап айтқанда Айдос Сұлтанғали, Демеу Жадыраев және Әлімхан Сыздықов қарсылашақ келтірмеді. Осы күрес басталғалы, осы олимпиадаға бару үлкен мақсат түгін, бірақ оған бармай қалатыныма бір ешқандай сомнение болмады. Аллаға шүкір, әйтеуір түбінде барам деп өзім алдыға сондай мақсат қойғам. Шүкір Аллаға. Енді бір шақ олимпиададан шығу керек отыр. Жарыс ережесі бойынша олимпиада жолдамасы финалға шыққан спортшыларға ғана беріледі. Міне осы мүмкіндікке бір қадам жетпей тоқтаған жерлесіміз бар. Яғни негізгі үміттердің бірі болған Мейіржан Шермағанбет жартылай финалда есе жіберді. Ол жерде туши болып кеткен сияқты енді. Одан кейін енді ұтылып жатқаннан кейін барынша рисковать етіп захватқа кіріп сонымен балдарды площадкада подарить етіп солай ұтылып қалдық. Осылайша күрес түрлері бойынша ұлттық құрамадағы жолдаманың жалпы саны жетеуге жетті. Яғни классиктер 4 лицензия, иемденсе еркін күрес шеберлерінің еншісінде 3 жолдама бар. Әзірге тек әйелдер күресінде бірде бір спортшымыз осы мүмкіндікке қол соза алмады. Сонымен Бішкек төріндегі азиялық іріктеу жарысы аяқталды. Дәл осы жерде 3 күн бойы күрестің 3 түрі бойынша Париж олимпиадасының жолдамалары сарапқа салынған болатын. Оның нәтижесі жайында жоғарыда айттық. Сәйкесінше жолдама алып үлгерген жігіттер енді жазғы ойындарға бағытталған кешенді дайындықты бастайды. Өйткені Париж олимпиадасына 100 күнге жетер жетпес қана аралық бар. Осы уақытта дұрыстап дайындалу аса маңызды. Ал жолдама алып үлгермеген қазақстандық қыз жігіттерге тағы бір мүмкіндік беріледі. Яғни мамырдың 9 мен 12 аралығында Түркияның Стамбул қаласында әлемдік аламан бар Париж олимпиадасы алдындағы соңғы лицензиялық турнир. Күрес түрлері бойынша міне сол жерде енді қалған салмақтар бойынша жолдамаға қол созып максималды осы мүмкіндікті пайдалануға тырысады. Қазір үш күрес түрі бойынша да бапкерлер өзара ақылдасып жатыр. Нақты кімдерді сол жарыстарға апаратын және қандай жоспар қоятынын осы бір апта көлемінде анықталады. Біз осы 24 кезет арнасы арқылы оны ресми жариялаймыз. Енді қалай болғанда да осы жолдама алып үлгерген жігіттерге сәттілік тілейміз. Ал қалған салмақтардағы өзіміздің палуандарға үмітпен қараймыз және жолдаманы жеңіп алып Париж олимпиадасында ел абыройын асқақтатады деген сенім де бар. Аслан Қаженов, 24 кезет, Қырғызстан, Бішкек қаласы. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.